Ал енді қалкен мына бұл осы қазір сен үшінші қамшыдан өтуің ғой енді. Үшінші қамшыдан өттің, саған енді сол Алла Тағаладан осындай жетек түсіп, аруақтардың қолдауыменен ақпақшылықты қасиетіңді меңгересің деген аманат түсті. Енді осы аманатты енді әйтеуір қанша адамдарға түсіп жатыр ғой, қазақ халқында қазір екінің біріне түсіп жатыр, бірақ оның бәрі бірдей соны ұғынып жатқан жоқ. Оның жауапкершілігі, оның болашақтағы сұрауы, оның ұрпақтарға жалғасуы дегенді мүлде осы ескеріп жатқан жоқ, бәрі дүниелікпенен бағалайды да. Өзің сияқты көп еркектер келді, алдымыздан өтіп жатыр, бәрінің деп мына қарап отырсаң жағдайы жақсарғанша, содан кейін бір шамалы сынап бір айта бастасаң, қаттырақ айта бастасаң қашып кетеді бәрібірінен. Яғни етек басы әйел мінезі да, олардың бәрін мақтап отыру керек, арқасынан қағып отыру керек, сөйтіп отырып жаңағы соны оның қасиетімен меңгермейді. Қазіргі енді қазіргі жағдай, сенің жағдайың енді мынау бірінші иманмен байланысты, иман амалмен келеді да. Сол енді қасиетті меңгеруді көбісі ойлайды, қазір мен ата тегімде осындай бір бақсылық қасиет бар, пәлен бар, түген бар деп жүреді да. Сол енді сол қасиет келген кезде соны ешқандай мынау тазалық жоқ, я дәрет жоқ, дәрет болса бір қалай болса солай. Қазір мына емшілікпен айналысып жүргендер көп, қолдарының бәрі ашып бөріксіз жүреді. Олардың бәрі сол қасиетті меңгере алмасаң қасіреттің түбі арты қасіретке соғады. Оның себебі иман менен қасиет екеуі қатар жүру керек. Мынау иман деген сол қасиеттің білімі. Бізде қазір ана қасиеттің білімі жоқ та, қасиетті осындай қасиет болатындар көп, өздері қасиет. Сондықтан енді қазір саған мынау осы үш қамшыдан өткізу саған аққуат қосып жатқанда, сол енді сол қасиеттің саған білімі беріліп жатыр, жанға жазылып жатыр ол. Өйткені ол, егер ол білімі болмайтын болса, себебі неге енді мына аққуатты қамшы арқылы саған беріп жатқан оның білімі айналып кеткенге, ол сенің ата бабаңның әруағынан, яғни қуаттарға сен жалғану керек. Ол қуаттар бұрынғы заманда ондай білім болған жоқ, бірақ қозғалыс ана қасиет бар. Сол қасиеттер не болады, сол ана менің өзім арқылы мысалы маған Алла Тағала сондай өйткен сый берген, сол мендегі тұрған біліммен қосылып саған енеді міне. Яғни сен жалғандың, енді ол сен жалғаннан кейін енді осы менің өткен, сендер қазір қарап жатсаң сендерге бір жағынан жақсы, өйткені бізге мынандай үйрететін, бізге көрсететін, бізге жол сілтейтін оны болған жоқ. Ақылдың өз жүрегі ашқан менде ол ата жол қаяққа барады оны шынында ол білген жоқ та. Жалпы ата жол дұрыс екен, ол бір баратын өзі де айтады, мен әруақтарға айтып мен білмеймін енді не істеймін мен дегенде, соны әруақтар айтты дейді, сен тек мына жүрегі ашта болды сенің жұмысың, қалған әруақтар жетеледі дейді. А бірақ соны біз енді дұрыс ұқпадық та, әруақтар айтса сол әруақтың айтқанымен жүре берсек болады екен деді да. Бірақ әруақтың көп айтқан ол кезде біздің бәрімізде ана қаралық болды, ұмытыншақтық болды, шариғатты бәрін білмедік кезінде, бәрін ескертті ғой. Дәретпен жүре берсің, шариғатты оқып өттіктен қандай кітап оқуға деймін бәрін көрсетіп жатты, әруақ екі айтпайды дейді. Біз соны әбден басында мынандай жағдай болып, бір нәрсені әруақтар қайтала қайта айта беретін да, батаны ананы істе, мынаны істе деп қашан істегенше. Кейіннен оның бәрі жоғалып кетті да. Мен оны байқадым, өйткені саған бір айтты ма, мына бас киім телпегін түзеледі ма, қайтып екінші жерге айтылмайды ол. Міне осыны осындай, міне осындай сендердің қазір бір жағдайларың, былай сендердің қазір жақсылықтарың сол. Біз осы қателіктің бәрін өзім басымыздан өткеріп ұзақ жылдар жүріп келгенде, енді сендер қысқа уақыт ішінде меңгерейін деп отырсыңдар міне. Қысқа уақыт ішінде дайын енді. Сондықтан енді қандай сұрақтарың болады, қандай ойыңда жүрген түйткіл нәрселер бар, соның бәрін міндетті түрде сұрап отыр. Бұл енді үшіншіден өттің, яғни сенді үш қышқылың теңелді, сенде ойлау қабілетің енді дұрысталды мінекей. Яғни ой қуатың бір қалыпты болу керек, осыны ұстап тұратмасаң бар нәрсе ойдан пайда болады. Сол енді сол ой келгеннен кейін, бірақ сол оймен бірге теріс ойлар да саған шабуыл жасайды, қарама қарсы болады. бұрынғы істеген ана бір жаман ойлағаның, айтқан жаман сөздерің тіптен ойыңа салып тұрады да, ана сананы неге бір ұрмайсың, ананы бір тебе сал деген сияқты. бұрынғы жас кездегің соны, мен өзімде де болады сондай бір ой келгенде, мен ойлаймын бұлар қаяқтан келіп тұр деп.
Сонда бұл не, анау, сонау, жақсы шарттан ұмытып кеткен, енді өтті ғой басымдан талай нәрсе. Бәрі. Сол ойлар қайтадан келеді. Сол ойларға егер де бұрын келетін болса, біз соны істеп кетеміз. Қазір өзінен тастап жіберу, әртүрлі нәрсеге, мынау күйзеліске түсудің бәрі айналып келгенде, мынау осы өзіңіз уақытына, өзінің жасына сай ата дәстүрін меңгермеген, ана иманды алмаған аққуатты, сонан кейін Алла қара қуат келген кезде, қарауы келді ғой, қарау келген кезде сол қараудың ықпалына түсіп кетеді. Енді қазір сен осы үш аққуат деген өзі, сол ақ мына оймен де, жанның қуатымен де байланысты, енді қазір сенің жаның оянып жатыр, дәм сезу, иіс сезу бәрі қалыптасып жатыр. Түсініп отырсың, даже оның өзін түсініп отырсың, кейін ойлар қалай олай, не қалай, айтқан сайын бәрі. Енді иіс сезу, енді қарап отырсаң, сен қазір келген жерде ит сияқты барлық иіс сезіп жүресің. Байзалға барып көзіңе темір жолға. Автобуста, бүкіл. Бірақ бұл не, бұл да өтпелі кезең. Кейін осына сен ана құлшылығыңды тоқтатпай, үнемі оқып отыру керек, үнемі енді жанға қуат беріп отыру керек. Жанға қуат деген осы иман қуаты. Иман қуатын енді иман келтірдің дейді ғой. Жеті жүйемен ол кіші келтірмейді, сен енді ол өзіне іздеп келмейді. Сен осы оқыған сайын, Алла Тағала сол оқуыңа сай соның ана иманның қуатын беріп отырады. Саған түсінігін жүрегіңе жазып отырады да. Әрбір Құранның аятын көңілінде қайда оқи беру керек, 10, 15, 20 тоқтамай. Ең көп оқыған ата жолында ол енді Данахан деген шәкіртіміз болды ғой, иманды болсын, ол қырық бес рет оқыды. Мен қайта онан аз оқыдым, өйткені мен қазір Құранды бастайтын болсам, білемін менің уақытым бәрі соған кетіп қалады. Жаза бастаймын, есептей бастаймын, бәрін қоямын да. Сосын қазір Құран оқудан қашып жүрмін, өйткені бәрі енді қанша жыл, 8 жыл оқыдым ғой, есте тұр. Арасында оқимын керек аяттарды, ал жалпы басынан бастап қайтадан зерттеп оқи бастасам, тағы анау тұңғиыққа кіріп кетемін да, өзім мына жазба, ол мен уақыт келер, сол уақыттарда мен доғарып қойып, сендер жұмыс істей бастаған кезде мен доғарып қойып, Құранды қайтадан оқимын. Ол кезде жаңадан тағы бір ашылып отырады. Әр оқыған сайын сондай өзінің хикметі болады. Ал енді қандай сұрақтарың бар енді? Енді мына үш қамшыдан өтуінде қуат, ақ қуатқа жалғанып жатыр. Енді қандай сақтық қорғаныстар керек маған өзіме? Сақтық қорғаныс ең бірінші қазіргі жағдайда, мынау енді ол енді дәрет, киім, ол міндетті түрде. Сосын мына аяқтың қазір мына мәсінің өзінде иммунитет аяқты қалыптасады. Иммунитет қалай қалыптасады? Сен қазір ана жұқа мәсі киіп жүрсің ғой. Енді осыдан кейін сен ұзын қоныш мәсі киюің керек. Балдыр жауып тұру керек. Сол балдырға жауып тұру керек. Сүйте-сүйте аяң үнемі сол телдесін, соған ұстау керек, ұстап, сүйте-сүйте мына соған жәмін-жәмін үйрету керек. Бір шылық кесің бе, оған енді үш шылық кеуге жеткізу керек. Мен қазір шылық кеем. Ана бір шыға шылық кеем ішінен, өйткені сыртынан екеуім кеем. Біреу түйе жүн міндетті түрде. Ол қысы жазы. Соған мен әуел үйретіп алдым соның. Сонан кейін сосын қалың мәсі болу керек. Қысы жазы бірдей мәсі. Мәсі жылы. Сол жылы маса. Ол аяғын теріп. А кейіннен соны біраз үйретіп алғаннан кейін, енді сен анандай жұқа мәсі келмей қаласың да. Жұқа мәсі кейсең өзіңе өзің аяғың бөтірлі болып қашан ана мәсіні кейгенше енді мазан кетін болады мінекей қысқа мәсі. Ана ұзын мәсіге бір үйретіп алсаң қайтып ана қысқа мәсіні кие алмай қаласың. Міне ол аяқ киімнің несі. Киім сосын үш қабат болу керек. Мен мысалы қазір қарасаң ішіне мына не қылсам ана аталардың ақтығынан өзім мынандай көйлек тігіп аламын. Көйлек таңбалы. Сонау сондай оны кейіннен алымды бір қабат еді, екі қабат қылатын болдым. Өйткені мына адамдар қамшылағанда иісінен ақтық жібермейді екен. Оны бұрын бұнсыз енді жұқа бір қабат болған кезде қарасам, жуынған кезде денемнен сығылып кәдімгі май болып түсіп жатады да, жұртты қамшылаған сайын сен өзің де майлана бастайсың. Сондықтан ол киім бір міндет тұр. Сосын қара киімге болмайды. Мынандай жеңсе шалбарды құртау керек, тігісі не шалбар керек, кең сондай. Ал мына жеңсе осындай жеңсе шалбарын тігісінің өзі ана әсер береді өрісіңе. Мына өрісті қалыңдату үшін. Сосын өзіңе көрсетеді сол киімді кию керек. Қандай киім? Менде мысалы қазір мынандай көк пен жасылмен байланысты киімдерім бар. Сосын ол киімнің мәселесі енді мына тамақ. Тамақ енді қазір ең қиыны сол. Қазір жолда жүрген кезде ал жолда жүрген қазір енді қозғам дейін деп жатсам, қойдың өзі иіс, мысалы мен жолда жүрген тамақ ішемін. Сондықтан көбінесе автобусқа отырамын да, автобуста әйтеуір тез.
жолға өзім айранымды бір демін алып шығам да сонымен жүрем. Я болмаса көбінесе ораза ұстап жүрем. Ең осы қазір ұзақ баратын болса Қызылордадан енді Алматыға да Құдай қаласа жол түсер енді. Осы мына тамақты енді үйде енді әйел мысалы келін ашуланатын болса, ол сол ашуланған тамағын жеуге болмайды. Ол енді сол оны қосып береді. Ашулан. Қолында білезік болды. Білезік болғанның өзінде де ашуланған. Сондықтан енді тек қана бір солтыққан үйретсең, сол әйелімді тазартып отырып, сол білезікпен тек бірақ қана әйелдің қолынан тамақ ішеді. Кейін енді қазір ақылдар көбейіп отыр ғой. Сөйтеді көбейеді. Бірақ ана пәлен екенде бір жерден тамақ ішуге болмайды. Енді ол мен тамақ ішпейді екенмін деп, ол бармауға тағы болмайды. Ана ортадан бізде осындай жағдай болды, бәрі үркіп, мен қайта сол шәкірттерің барасыңдар деп, отырасыңдар халқымен бірге. Соның үшін аман шығасыңдар деп. Міне қазіргі көп қателік деген болып жатыр. Мына осындай менен керемет тақуа болдым, мен деп жұрттан қашып, ел маған анау жоқ кетеді, анау сондай бір қорқыныш салады да, анау жоқ, жоқ кетеді, анау қайта керісінше сен сол жығатын жердің ішінен аман шығуың керек та. Құдай қорғайды, дәрі жетуің керек. Тәуекел қылсаң Құдай қорғайды. Ал сен өзің қорқып, өзің сондайға баратын болсаң, кірген кезде Құдай тамаққа мысалы барып, өлгенге барасың, кірген кезде сонда оразамды тамақ ішпей отырып шығасың. Иә, міне мен соны өз басым өткен, мен жұрт қанымды шақырады, мұнда шығады, мен мүмкін емес деп, бәрі қарасаң саған назарын аударып жатады. Неге ішпейсің дейді, іренжейтін. Сосын мен 4 жылдай қатарынан ораза ұстадым. Ораза ұстамаған күнін 4 жыл қатарынан ұстадым да. Сол 4 жыл ораза ұстап жүрген кезде жұрттың бәрі маған үйренді. Қайда барсам да күндіз шақырады ғой. Аузым беріп деймін. Мен осындай аманат алғанмын деймін де ол. Бұл аманат алғанмын мен. Мен Құдайдың айтқанымен жүремін деймін де. Соңымен ақырында кейіннен мынау сол енді мен осы 3-4 жылдай ораза ұстап жүрдім. Себебі ана барған жерде айтады да, сіз неге ішпейсіз, сіз неге жемейсіз, тамағым ұнамай отыр ма деген неше түрлі сөздер кетті. Біреу жақын, біреу ағайын, біреу құдам. Содан кейін осы 3-4 жыл ораза ұстап жүрдім, сол оразаға әбден жұрттың бәрі құлақ үйренді. Қай уақытта болса шақырса да мен үнемі оразадамын. Сосын кейіннен мен соны оразаны доғарғанның өзіне, сіз оразасыз ғой дейді да, өзім де қуанып кетемін. Өздері айтады да, сіз оразасыз бейсіз ғой деп, өздері күні бұрын солай. Сосын енді әдеп кездерде біз осында енді отырыстар өзіміз арамызда болды, ата жолында енді шақырады, ордаларға барамыз, бір бірімізге қатынасып тұрамыз. Сол кезде енді әйелім өзі кесемді міндетті түрде өзі алып жүрді. Өз әйелім ғана сол дайындап беретін болды. Мен әйелім өзі жұртқа ұстатпай кесемді өзі әкеп беретін болдым. Сондай болды да. Ол қиындық болды. Ана дұрысы түк ішпеген де. Бас жұртпен бірге отырып, әңгімеңді айтып, дастархан басында отырып, сөйтіп кетуге болады. Енді оны әркім өзі қалай қылады, соны бірақ тамақ ішу деген енді қазір қиын. 4-5 күнге басқа қалаға барып қалдық, мысалы ауылға барып қалдық. Енді ондай кезде қалай болды? Ондай жағдай мен енді 6 күн бір ең көп бір жүргенім, сондай 6 мен енді осыны дайындалдым. 5 күн бір күні мен енді ол дайындалдым, онда сол адамына Құдайдың өзі мені соған дайындап бейімдетті. Бір күні қоңырау үйге баратын болды да, маған аян көрсетті соны алдында. Сөйтті бір 5 тәрелкені алып, машинасы сала берген қолынан түсіп кетті, сынды жерге түсті. Мынау не жор дейді да, дауыс келіп тұр. Сосын айттым мен 5 күн тамақ ішпеу керек деп, дұрыс деп. Соған енді 3 күннен кейін қоңырау үйге шығайын деп отырмыз. Түсіндім енді. Болды, маған үкім түсті, енді 5 күн тамақ ішпеймін дедім. Су ішіп жүре бересіз. Иә, су ішіп тек сумен ғана неғанды, 5 күн істемес істемеймін деп. Ал су болғанда енді мен тек қана шамалы су ішемін, бірақ енді суды ішпеуге керек еді. Енді алғашын оны қорықтым, бұл не болады, өзім әрі суға түсейін деп баратын әзірім. Сонан сөйтіп қоңырау үйге жақын келе шамалы адасып кетті, біраз бір нелер бар. Сосын мен айттым, мен апты тоқташ, мен анау биікке шығып қарайын деп. Енді сол биікке шығып жүгірсем, уау деген кәдімгі құс сияқты бір көтеріп барамын, жем жеңіл. Ана бұл тұрғандарыңдар таң қалдысыз, қалай оның басына кәдімгі ұшып шыққан деп жүгіріп шықтыңыз ғой деймін да. Сөйтіп судан өттім, соны өттім, енді қайтып келе жатып Алматыға жақындаған кезде енді болды, мен енді оразаны доғарамын, 5 күн болды. Аузасын солай мені көрсетіп бір қауынды көрсетті. Қазір тоқтаймын, сөйтсем соны жаңағы қауын тұр, бөлек қойып қойыпты ана қауынды. Ана қауынды алған кезде ол дәмі деген енді керемет, әлі келген есіме кетпейді да. Осындай хикметтің оның бір жаңағы мәнісі қандай болды, сол бәрі дәретке түсіп кетті да.
Енді ақшам болып біз қазір ауыз ашамыз деп, мен бәрі дәретке түсіп кетті. Сол дәретке мені қойш, мен де ішімді үшін қаяқта дәреттім. Соң бірге дәрет қысып кетті. Соң үлкен дәрет кішкім сүйтсе, ішімнен тас па бірлеме түсті, өзім там қалдым. Сонда ана ашқан кезде 5 күн соны түсірген екен. Сүйтіп мен сондай ана ашығуды көргеннен кейін, алғы сүйтіп ашып жүрдім. Бір қатты бір ыңғайсыз жағдай болған кезде, асқазан бүлдіріп алған кезде, 4 күн, 5 күн сүйтіп ашатындым. Тек қана су ішем. Басқа тамақ ішпеймін, түк ішпеймін, нан да жемеймін сондай. Сосындай жаңағы енді соң 6 күнге жүруге тұра келіп, енді амал жоқ сондай өзім қатығымды алып кеттім, сондан болды таусылды, ауылда жүрім, соны енді ана қоймет басында, қазан асылып жатыр. Ағасы деген болмаса, мына қазанды өзің ауыс демейсіз бе дейді да. Жарайды дедім де соны, қазанды бүйтіп ауыс дедім, сол күні түнде түсімде көрсетті, қазан басында әйелді көрсетті, ана бақыла деді да. Сосын ертең таңертең қарап тұрсаң қазанды, енді олардың бәрі ауылда белгілі ғой, орамалмен бәрі әйтеуір жабық жүреді. Қарасам міне бірге жүгіріп кетті әжетханаға, иә қолында құман жоқ, барыпты, сол әжетхана кіріпті, шықты, келіпті ана келіп қазан табылға батыр да. Мынау екен ғой дедім да. Ана басында дәретті ештеме жоқ, сен киімде абай бол деп. Содан сол 6 күн ашығып, келіп құлдарды әйтеуір тамақ ішетін жүрмін, соған келіп тамақ ішті. Міне осы енді оны бұл қарасам бір азап сияқты да, бірақ соны амал жоқ өту керек. Бұл да құдайдың қалауына жеткің келе ма, амал жоқ көнесің. Міне сондықтан жаңағы не істеу керек, арасында 3 күн 4 күн тамақ ішпей асығып өзің үйрету керек. Сонда ана қорқыныш келеді да. Сен оны жайбарақат уақытта істемесең, андай уақытта ана қорқыныш қосылады да, байқамай тамақ жеп қоясың бәрі. Құлап қаламын ба, мен ана көзім сондай бір сезімдер келеді ғой адамға. Құлап қаламын ба, не болады, жолда жүрмін ғой деген. Сондықтан сен үйде жүріп, 3 күн 4 күн өл, 3 күн ашып көріп, 5 күн ашып көріп, арасын ашып көрсең, тазарып қаласың да, тек сумен жүріп. Сөйтіп үйретіп алсаң, көгіз жеңдей береді. Міне, бұл міндетті түрде мен осындай. Сосын енді 3 күн суда ішпей көрдім. Құламыз енді бәрі осында ғалым ғой, құдағы еді, бір күні кеп айтады, дейін оттың басында отырмыз дастарханын. Құда, сіздер ылғи сөйтіп жүресіздер, адам 72 сағат су ішпесе өледі дейді да, түртіп отыр ғой жайдан. Сосын айттым, медицинаның бәрі біз қарсы жүретін, дұрыс емес осы, өлмейді дедім да. Жоқ, ол деген дәлелденіп қойған деді. Олай болса сол медицинаны мен кері дәлелдеймін дедім. Ертеңнен бастап мінекей осы куәсіздер, мен болды суда ішпеймін дедім 3 күн. 72 сағат. Содан 3 күн жүрдім, жаздың күні шілдеде есіктің алдында күннің астында тұрып балдарға көмекті жұмыс істедім. Сонда мен құласам үйге әйтеуір кіргізеді ғой, көрейін қандай не болады шынымен болар ма екен деп. Ештеме де болған жоқ, бірақ 72 сағатқа жетпей қалды. Енді ақшам уақыт келді, 72 сағат болды, 2 сағат жетпей қалды. Бәрі ғой ажағымды 2 сағат түктемеді. Мен аузымды аштым сонымен. Сосын кейіннен бәрі естігенім ғой, айттым өтірік дедім да, мына мен 72 емес, әлде де мен бір екі күн су ішпей жүретін едім деп. Оған түк болмайды екен деп. Оның не сонда, оның міндетті тұрғандай сөздер қорқыныш жеңу. Менде бір сондай бір ерекше бір жындылық болды да, қалай да ананы жеңу керек деп. Бұл сол пайда болдым деген. Сонан кейін менде енді қорқыныш кетті. 3 күн су ішпейді, бұлай жүріп адам өлмейді екен. Ол түкте емес қой енді, су ішіп жүріп, тамақ ішпей қанша күн болса жүріп болады, қанша күн болса да. Міне енді сен су ішпей 3 күн көл анадан қорқыныштан өткеннен кейін саған тамақ деген түкте болмайды да. Ананы еске түсіресің, соңғы уақытты болды әрі қарай жүрмін. Міне бұл да адам өз өзін, бұл спорттан да белгілі, адам өзін шынықтыру керек осындай. Мына тамақтыны, киім, тамақты осыны міндеттерін ғой. Одан кейін енді сөз. Ал қазір менің сөзім де дұрыс емес, кейде осы бүлдіріп аламын да сөзім. Сосын өзім тілімді аңдып жүремін, түзеймін. Көп жағдайда бір кейбір сөздер қосымша қосылып кетеді, орысша қосылып кетеді. Осылардың бәрі бәрімізде бар ғой. Иә, сенде де бар, уже дейсің, ал осылардың бәрін тазарту керек. Таза сөйлеуге тырысу керек та. Мен бұрын біреуді аңдытып қоятын тұғым, жұртқа айтып жатқанда айтыңдаршы, мен мына сөздерді қанша рет қайталаймын деп. Соған жас жігіттер, тауға сөзіп талай рет қайталадыңыз дейді да, мен сол сондай бірін бірін маңында сол ортада болу керек та, бірін бірін ескертіп отыру керек. Мына батаны тазарту үшін жақсы болып, мен ана аққуларды өзіміз ордадағы 2 жыл бойы аңдыдым да, ана сөздерін айтқыздырайын. Әңгімесін қайда жүрмін, керуенде жүрмін, ана бір аузынан қағамды отырамын, айтпаған сөзді ана айтпа деп. Сөйтіп тазартып алдым, бәрі жақсы болды, кейіннен шама босаңыз деп қайттан қалпына барды да бірден. Қайттан баяғы уже остановка деген қосып шыға келді. Шаршайды екенсің да, шын шаршайды. Енді оны қайттан басынан бастау үшін
қойш дедім енді. Сол қойшым дұрыс болмады. Негіз қайтпай өлі екен. Қайттан өлі. Осы мына сөзі дұрыс сөйлемеудің өзі мына батаны бұзады, басқаны ойды бұзады, бәрін бұзады да. Жанға да қуат. Таза қазақша сөйлеу керек. Орысша сөйлесең таза ана өзің. Енді орысша бізге міндетті емес таза сөйлеу. Мен айтып, нанзырайтын орысшам бар, бұл айтып, белін бүгіп, сөйтіп әлде айтып түсіндіремін. А бірақ қазақшаны таза сөйлеуге тырысамын. Міне осы міне. Ол тіл, сөз. Сосын енді білім. Енді бізге иман келтірем дейді да, мына көп қазір осы недегі масхабшыларымыздың, тарихатшыларымыздың бәрін қателіктері, бұлар шындана білімді іздейді, рухани білімді. Білімді ол жан туралы бұларда хабар жоқ. Сөйтеді айтады, енді біліммен мен иман келтірдім дейді. Ана білсем болды дейді. Ол қателік. Сол өйткені оның амал жоқ қой. Қасиетсіз иман келмейді. Есіңде болсын. Қасиетмен керек. Бірақ қасиет деген ол терісте тұрады. Қасиет саған бәрі бірдей оң болып келмейді. Қасиет терісте, оны ашып алу керек. Қасиет өзін қаралымен келеді. Сол қасиет кіре ме, сол сен қасиетті, сол оған енді Алланың нұры кіреді. Міне, иман деген солай пайда болады. Сен сол қасиетті меңгеру арқылы ғана сенің иманың артады. Енді қасиет деген тек қана біз енді адам емдеу, я бір адам таза ол емес қой, ол қасиет деген барлық болса дүниенің бар ісінде қасиет керек та. Сен тіптен мал бақсаң да оған да қасиет керек. Еңбек, ұстау болсаң. Енді қарап ұстау болсаң, осындай қасиет. Бар, осындай қасиет. Міне осылардың бәрі ол бұрынғы меңгерген аталарымыздан, бұрынғы өзімізден келеді, немесе ол басқа нәсілден, ол Қытайдан да келуі мүмкін. А Қытайдан келген анау ұсталық қасиетті сен қалай оны сен оны таптыза келе салады дейсің. Оның ішінде арамдар, теріс ойлар бар ғой. Онда ниет тұрады қасиетте. Сондықтан біз ниетімізді бұзба, осы үнеміз. Сондықтан Құдайдың жәрдемісіз ештеңе бітпейді. Құдайдың жәрдемісі, сонда ол Құдайдың жәрдемі міндетті түрде мына орда таза болу керек. Бір жеті сайын мына бата алып тұру керек әрбақтан. Ақпарат алып тұру керек, шырақ жағып тұру керек. Осы амалдар арасында ол өзің сұратып, Құраннан сенің сырақат дегілеріңді өзің сұратып, мен қандай болды, соны амалын орындап отыру керек. Ол енді біреуі ма керек, соның сенің өзің қадағалын тұратын 3-4-2 үшеу болу керек. Кәрі менде кәрі 2 қалымды, енді тағы Құдай қаласы қосылады, 3-4-2 қайттады. Мен 5-6-ға дейін жеттісем, қайттан бәрі көбісі дүниеменен айналып кетеді. Енді қарасаң бәрі Құраннан тұрады, сұрай өздеріне. Бірақ ол маған жарамайды. Көрдің ба, сен ақсақ-бақсылықты меңгерді, меңгерді болсам, ана жұрт талып берген, ол саған жарамайды. Ол сенің деңгейіңде сол тақуалықпен жүретін аққу болу керек. Мейлі сұңқар болсын, енді сұңқардың көрі мына аққулар жерден тер жазған еді, олар терді жоқ. А сұңқарлар қиын. Сұңқарлар енді ол енді онда әлі сұңқарлық мен мысалы көп жоғары дәрежеге әлі тәрбиелеп көрген жоқпын. Енді оның енді шығатын қалай болатын, оны мен өзім де білмеймін. Сондықтан осы міне ақпарат, осы қағидаларды сақтасаң, әрі қарай сосын енді түс жору, аян жору дегенді, оның өз әртүрлі түс дегеннің бәрі бір шыңғылық көрін. Оның бәрі әртүрлі түстер келе береді, байланыс болады, оның ішінде аяны қайсы түс қайды, оны да ажырата білу керек. Ол үшін істеп көп оқу керек, Құранды оқу керек, таза оқысаң, өзің таза оқысаң, осы тамақ, киім, осыдан бір қателік жібермейтін болсаң, Алла тағала сенің ана көп қателіктеріңді түзетіп отырады. Сенің күнәларыңның көбісін кешіріп жіберемін деген ғой. Міне Құдайға жақын болу үшін міне намазың, осы амалың, осы бәрі, осы ниетің бәрін дұрыс тұтып өзің ұстап отырсаң, онда қорқуға болмайды. Алла тағала тәуекел болу керек та. Бір қадам жасасаң, Алла тағала өзі айтады Құранда, оң қадам алдыңа жүз. Саған, оның енді оң қадам, бір қадам бассаң, оң қадам деген сөз сен бір амалыңды оңға көбейтіп беріп отырамын деген ғой. Сондықтан енді тағы бір несі қазіргі уақытта бірін бірін өсектеу, бірін бірін аяқтан тарту, бір бірінен көре алмасы қалды. Осылардың арасында жүру керек та, солардың арасында өмір сүре білу керек. Арқасынан қағып. Масхабтарда бір жұмада уағыздан да қалдым да, біреу сен біреуді өсекте, біреудің артынан боқта бір жаман сөздер айтып оны біткенше өз әке шешеңді өсекте дейді. Солардың күнәсін өзіңе тарт дейді. Түсінбей қалдым мен, ол қалай деген. Енді ол енді сол түсіндірген бір амалда жалпы оны сен әке шешеңді де ешкімде оқта тіліңнен жаман сөз шығуға болмайды да, оның бәрі дұрыс. Сонда мен таң қалдым да, соны уағызда айтып отырды.
сен біреуді сүттегенше әке шешеңді жамандап, әке шешеңнің күнәсін өзің ал дейді. Иә, ол дұрыс емес. Әке ол сен әке шешеңді өсектеп күнәңді алмайсың. Әке шешеңнің күнәсін сен ол күнәсі қателігі онсыз да саған жүк болып, аманат ол. Оны сен өзің сұрап алмайсың, ол аманат саған. Сен әрбір аяғын басқан сайын, сен анау тылсымнан басқа әлемнен қуат, қасиеттер алу үшін әлемнен келеді қасиет. Біз ешқандай ұлтты жамандап, мынау деген ұлтты жамандап, не ұлттың ішінде жамандар бар, пәле атын айтып, сондай бір жамандығын айту керек та. Оны енді естімей, білмей, мынау жамандық деген қалай адам өзін іздеп келеді та. Ол сені егер де біреу сені жамандаса көңілді бол деген. Яғни егер де сені біреу әңгіме қылса, қалкен өйтті, бүйтті, осындай деп ғана сен істемеген нәрсені істеді деп жатқан ондай кезде сен көңілді болуың керек. Мұны менің күнәмді алып жатыр деп. Қазір қарап отырсаң, жаңа ғана осы маған хабарласып жатыр да телефонмен. Сіз пәленшесіз бе, түгеншесіз бе? Иә, мен не тергеп тұрсың десем, ол бастады боқтап. Сен жұрттың бәрін азғырып жатсың, ой, қырасың деп. Өзі қатағалда ғана жата қал деген сөздерді қарсын. Мен айтым, мен әумин дедім, мен Құдай осыңа салып тұрса әумин енді. Енді сен айтып тұрсың ғой, мен қабыл алдым дедім де қойдым енді. Бірақ өзің енді абай бол дедім деп. Ол түйіндеп тұр, сол жындылық қой. Саған маған арналды хабарласып, сен жұрттың бәрін азғырып жатсың, сен өйтіп жатсың, сен бүйтіп жатсың, сендерді құрту керек дегенді енді. Осы мына масқапшылар өзім қазағымызға айналып келген. Оларды аяу керек. Ол өзін өзін ана орға тығып отыр да. Сосын тағы мынандай жағдай бар. Алтыда біреуді айтады. Сен оның басында болған жоқсың. Пәлен сөйтіпті дейді да. Сен соған иә дейтін болсаң, соны көбейткен боласың да. Оны ешқашан сен өзің көрмеген нәрсеге ешқашан келіспе. Сен оның пәлен өйтті, анау жина жасап қойды. Сен оның қасында болған жоқсың ғой. Сен көрген жоқсың, оның куәлігі жоқ қой. Сондықтан оны міне осы тәлір ата жолында құртып атқан осы неге. Айтады бір әңгімені таратып жібереді. Сонаны екінші, үшінші қосады, сөйдеді де бәріміз өсекші болып шығады. Соны ана жамандық көбейді жайлы болып, міне әбілесің. Сен ол өзің білмейтін нәрсеге ешқашан да қосылма. Білетін нәрсенің өзіне куә болу керек та. Міне осындай бұл жағында үнемі ескеріп жүру керек. Сонда Құран кітаптан басқа тағы да қандай кітапты оқимын? Жалпы Тәурат оқу болмайды. Інжілді де оқуым керек, Тәуратты да оқуым керек. Маған әуелі маған айттым ғой, 7-8 5-6 жыл мына Құранды оқыған кезде қосымша маған енді философияны оқытты. Мен философияны оқыдым. Психология мына ненің бүкіл кітаптарын ақтарып шықтым. Суфизмнің әлемдегі бір сондай ретке әлемде қай жерде мына ағылшындарда әртүрлі түрлер көп тұр ғой, сопылық. Солардың бәрін кітаптан оқып шықтым мен. Жындар солар кітаптарын, сонан кейін маған Тәуратты оқыды, Тәурат тауып алып оқыдым. Тәуратпен қысқаша ғана бұрын, сосын Забурдың де ол онда қысқаша ғана. Жалпы ол енді ауызекі тілде айтқанда толық бір жазбасы нұсқасы жоқ. Онда біреулер далаға лақтырып тастаған екен, айтады, мына жерде жатырып сондай кітап қой, алып кел маған деп. Сондайларды мен оқып, онан өйткені сен Құранды оқып аяғың бекігеннен кейін қалған әлемдегі бар кітаптар сол Құраннан тарайтын білетінде қайта қатеңді тауып отырасың. Бірақ ол үшін не істеу керек? Әуелі Құранды қазақшасын оқып бекітіп алу керек. Егер сен Құран қазақшасын оқып бекітіп алмасаң, ана кітапты оқының ішіндегі теріс ақпараттарды кіріп кетеді да. Оның сол кезде сен өзің еліктен алып отырасың. Қандай кітап? Сондықтан бәрін оқу керек. Нені қазір осы тыйым салып, анау вахабизм, анау осылардың бәрі қолдан ұйымдастырып жатырмыз. Біз ақылдың бәрін ақылды шектеп тастадық та. Керінше сөйтіп өзіміз заңмен тиямыз. Міне біз қазіргі ел биліктің де қателігі, білімнің де қателігі. Біз балдарымызды тәрбиелеуде қателік осында тұр да. Дұрыс, ана жаман ашық анайы нәрселерді балдарға тыйым салу керек, алып тастау керек, оны көрсету болмайды. Көруге де болмайды, өзің де қарау болмайды. Ал жалпы мына білім тұрғысында ана жақсы жаманды адам өз ақылынан жарту керек та. Саған ананы оқыма, мынаны оқы деген емес, сен Құранды оқы да, бәрін оқып көр. Сен сонда сен қателігің сен ешқан сенде сонда ақылдың ана иммунитеті сонда қалыптасады. Ана білесің, мысалы вахабизм деген жұрт не қылды? Мен кітап осы оқып беремін, онда тұрған деймін. Кітап қолына түсірмеймін, оқимын. Оны білемін. Ішінде қайсысы дұрыс, қайсысы дұрыс. Мынаның бәрі Құранның қателігі, мынау қателігі деген. Оны өзінен өзі санаға салып тұрады да. Әуелі жетені оятып алу керек. Содан кейін барып сосын болады. Ал қазір сен жетің оянды ғой, саған болады енді. Енді қазір жетегің бар. Мұны қазір қазір көзінде жетесіз бәрі жетіп қоямады, ақымақтарға алады да.
соғасын ол Құранды оқыта, анау тәпсір жатты да, қазір жаңандай сол бәрі лағып жүргендер. Қазір сенің мына көбісі ана үйден екінші этаж, екінші этаждан жоғары болмайды. Сол үшінші, төртінші этажда мен ордашы отырмын дейді. Үйге адамдар келеді, дәрі қалатын бір бөлімі мені жауып қояды да, сол кірмеге болмасын қалған. Ол болмайды. Мына қазір біз көрдім, ана қорадан бастап, әйтеу қораға байқамын ашқандыр ғой. Бірақ кейін болса, Құран бұрынғы аузын өзінен есіктің алдына қарап, дәрет жоқ адам болса қораға кіргізбейтін тұғын. Шығым шектірмейтін тұғын мен. Бұл сондай қағидадан. Енді қазір мен кеткесін бәрі кетті ғой. Жалпы орда деген сондай болу керек та, ол бөлек болу керек. Мысалы, мына үйге ешқандай дәрес адам келмейді. Кеше келді, жалпы бірақ соның өзін аластап жатырмын. Ана ауру адам келді енді. Анау жоқ аурулар келді, ол өздерінесін тастап кетеді. Сондықтан кейінгі мүмкіндік болса, сендер жинап, орда бөлек тұрған дұрыс, бас ордаң. Үйден бөлек. Үйден бөлек болу керек. Сосын ол бірге тұруға болмайды да, сол үйден бөлек болу. Жататын қонатын адамдар қонады ғой. Соны тазартып отыруға, тақауық ұстауға, сосын көкпен орда, жермен көкпен жалғану керек. Оның да қағидасын сосын түсіндіреміз. Соны міндетті түрде сосын сол аққулар соны кезекте қызмет жасау керек. Сонда жалған тұрса, біз қазір Алматыны солай көтеруіміз керек. Алматыны көтерсе, дұрыс па, Алматы көп қой, ордалар көп, бірақ олар емшілер болсын қайтқан бәрі айналып келгенде сол мына аралық қуаттар көбейтуші айналып кетті. Иә қарада емес, иә ақта емес аралық қуаттар бар. Ол қандай аралық қуаттар? Қара аруақ дейді ғой енді. Қара аруақ дейді. Енді өзің ойлайшы, енді қазір сенің ақылың төмен болатын болса, сен ақылы қана төмен, өзің сондай менің қатынасан жолдастарыңды. Ой, жүр, ана ішіп тастайық, жеп тастайық деп кәдімгі ойын, басқа ештеңе ойламайсың да. Сенің өмірің сондай болады. Енді қарап отырсаң, енді оны сырттан қарапсың, онда адамды қалды да. Бір-бірімен тек ішіп жем, ойын, күлкі үшін ғана қатынасады да. Ақша үшін. Енді, ал сен енді оларға, сен бұна адамдық құндылық бар, сен мыналарын дұрыс емес деген оны түсіне ме? Түсінбейді. Енді мысалы, түрмедегі өзің заңы бар. Енді түрмеде жақсы да жаман да отыр ғой енді. Бірақ сонда да оның өзінің заңы бар, көбісінде мына қылмыс дегендер, олар өзінің сол дәрежеде ойланады да. Оларға мына қылмыс деген ол болмайды, ол күнә дегенмен, ол сенің құдайыңды қайтсын. Кер кетпейді да. Олардың адамдығы бір-біріне адал болу керек, ана қылмыскерлер бір-біріне адал болу керектің өзінің заңы бар. Солай ғой. Сол сияқты тылсымда да сондай неге. Сенің анау бұрынғы білімсіз өткен біздің ата бабаларымыз көп қой олардың. Солардың бәрі о дүниеге барған кезде ол бір керемет, бір жоғарғы әулиеге айналмайды ғой. Ол сатысынан өту керек. Ол сатысынан өту керек не істеймін? Сол әруақтар пенделер арқылы өтеді жалғанады. Анау отырған түрмеде отырған қылмыс жасап жатқан ойын күлкі осылардың бәрі не? Осылардың бәрі әруақпен жалғанып тұр. Сол әруақтар соның дәрежесіне кірді, ол Қытайдан келді, басқадан келді ме? Соның рөлін ойнап кетті де, біз әртіспіз айналып кететін деп. Соның рөлін ойнап жүр де, енді оған не істеу керек енді? Оған қосымша қуат керек. Ол үшін не керек? Біз қазақ халқында, мысалы, қазақ халқында таза осындай ата жолын дәрежесін меңгерген біз көбейткен сайын, ол кезде халық өзін өзі түзеле бастайды. Біздің көлеңкеміз соларға жалғана бастайды мінекей. Әруақтар жалған, сонан өзі бір-бірі қуат үйрене бастайды. Тылсым бір-бірінен үйренеді. Тылсымның да өзінің мектебі бар. Ол енді оның біз ойлаймыз, әруақ десе болды, бәрі-бір тең, бәрі шетінен әу жоқ. Ол әулиелердің өзінің мектебі бөлек. Әруақ деген бөлек болады. Әруақ бөлек, әмен байланысы бізбен байланысы болады, төменгі дәреже қара қуаттармен байланысы болады. Амен байланысы ол ақ қуатпен байланысы. Әруақ деп тұр, ар. Амен басы, ар. Армен байланысы. Әр болсаң, әр ол түр түс әртүрлі. Әртүрлі. Міне осындай, оның сол тылсымында өзінің осындай заңдылығы бар. Жан деген қалай, рух деген қалай болады сонда? Енді бұның бәрі өзі жазылып айтылып қойды да, енді жан, рух деген қазір енді оны қазір әңгіме болсаң біраз уақыт кетіп қалады да. Ол түрінде түсті, жан ақпен байланысты, рух деген ол енді қызыл, әртүрлі түспен байланысты. Рухтың өзі айтатын топырақпен байланысты, өсімдікпен байланысты. Осылардың оның бәрімен қазір кітапта, ол енді біреулер
бүгін сұрапты, маған қызымды ғалымдасып, маған Құранды түсіндіріңізші деп. Сонда айттым енді, ғалым Максимов, ондай болса маған мәңгілік өмір бер, қиямет қайымға дейін. Мен сосын саған Құран түсіндіремін. Осы қазір сенің айтып отқан осы сияқты, ол сенің қазір бір сөзбен жан деген былай деуге болмайды. Жан деген қазір ата жолында 15 33 кітаптың негізінде жазылды. Негізі тұр да, бірақ 15 кітап болып тұр, көбейді екен тағы да. Жазылады ар жағында. Сонда осы жын деген не, оны жанды білу үшін біз анау шайтаннан бастап білуімізге. Сезім, бес сезім бәрі кіреді соның ішіне. Сонан жан көсет, өнет, оның жанның дәрежесі бар. Жан ол хайуанда, торғайда, құста бәрінде тұр. Өсімдікте де жан бар. Жан дегенде, ол жан деген сол енді, оны тұрған ол программасы ғой, Алланың жобасы. Мысалы өсімдіктің жаны бөлек, торғайдың жаны бар. Ол бана басқа қырып, ол торғай қыла алмайды. Осыны әр осындай қонда ең ұзы биігі адам жаны. Адам жанында енді әлем тұр. Адам жанынан торғай да шығады, адам жанынан хайуан да шығады, адам жанынан шығады. Бірін осындай, яғни қуат адам жаны басқарушы. Арлық деген бөлі, сен енді қазір өзің осы анау білімсіздігіңді көрсетіп отырсың да әлі. Оны анау өзің қазір Құранды оқығансың, оқысаң ата жолында оқысың, бәрі несінде жазбаларында бәрін кәдімгі орын орнымен енді жарылып тұр. Енді қазір сені қазір көбісі оқып жатқан жоқ. Абай атамыздың өлеңін қайтадан біз соны қайталап жатырмыз. Зікірменен. Сонда тұр. Жан дегеніне, рух дегеніне. Бірақ ол үшін сен енді ол саналық деңгейге жету керек. Санмен ойлан. Сол кезде бір абай түсінесің. Сондықтан қазір бұны сен бір сөзбен айтқаннан гөрі, ана сен өзің қайта-қайта оқысаң, менде мынандай болды. Осындай мен жұртқа бүйтіп нелерге білетіндер, имамдар бұндай сұрақ қоймайтын едім да. Сұрақ қоямын. Ол Құранда бар дейді. Қайда бар деп сұраймын мен. Мен мына сен айт деп сұрамаймын. Құранда осы нәрсе бар ма деймін да, қайдан оқын деп. Қандай кітапта бар деймін да. Сол кітапты тауып аламын да оқимын. Өзім оқимын да. Айтпа деймін маған. Мен керінше айтамын, сен маған айт та оны. Өйткені ол маған басқа түсіндіру. Мен өзім түсінгенім дұрыс деп. Мен сондай болды. Құранды да менің оқуым қызығым сонан бастады. Айтты, мен сұрадым, осыны қайда жазуымды түсіндірсем, осы айтқан әңгімем Құранда тұр деді. Шында Құранда бар ма деймін? Қандай? Иә деді, осы Құран деген бәрібір ғой деп, болды дедім, онда қайтқанның керегі жоқ деп. Құранды оқып шықтым да айттым, онда жоқ екен дедім, сен өтірік айтсың деп. Жоқ бар деп. Ат аят нөмірін айтты маған. Мен осында осында мен ердім. Сен де сондай болдың. Әйтпесе дайынға үйретпелер, мынау қандай деген. Бар деп айтты ма? Ізде соның ішінен. Бір оқты оқын түсінбедің бе, оған саған ұқпаған, оны сен оқыдың түсінен мөлесің. Соны тағы да әрі қарай іздейді, тағы да әрі қарай іздейді. Ана ақын өскенсең, бір күні сосын өзіңнен өзің айтасың. Мынандай жағдай болды, имамды болсын, Танақан деген жаңа шәкірт, бір күні айтып, 3-4 жыл өткеннен кейін. Тоқа бергес, бергес дейді да, ол ордадан мен не болып қалды десем, ана 4-ші кітапты көрсетті да, оқып. Мынаны дейді да, мен 4 жыл болды оқығаныма дейді да. Мен жақында кеше ғана осы түнде оқып шықтым дейді. Мынаның ішінде менің сұрағым бәрі бар екен ғой дейді. Сонда мен осы уақытқа дейін не оқып жүргенмін дейді да. Мен оқыдым ғой, мынаны неге түсінбедім дейді да. Мүмкін бе? Осындай жағдай ғой. Өйткені ол тұр ғой, мен бар қазір оны айтқан, мен сені оқыған кезде түсінбесем, мен саған айтқанмен сен қазір мына бір құлақтан кіреді де ол жақтан екіншіден шығып кетуі мүмкін. Өзің анау қабылдайтын адамның өзі ана жүрегіңде болмаса, сен бәрі оны айтқан менде қазір көбісі абай атамыз айтты, мына айтшы айтшы деп бәрі сондай құлақ салатады да, ол бірақ жүрегіне сіңбейді деген абай атамыз оны ашық айтып кеткен де. Сондықтан әр нәрсені тек несін сұра, мекенін сұра, қай жерде жазылды екен. Өйткені ол енді көлем нәрсе ғой, сонда оқуға түсір, түсінуге тырыс. Ол болмады, яғни Алладан сұра, менің осындай ақылымды арттыр, мен түсінігімді арттыр деп құдайдан сұрады. Ал енді онда осы менен сартай.